Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид. Балаларға қуаныш сыйлау жүрегісі. Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық кітапхана қызметкерлері шаһардағы балаларды емдеу орталықтарына барып сый-сияпат жасады. Сондай-ақ көпқабатты тұрғын үй аулаларында бүлдіршіндерге балмұздақ таратты. Мерекелік сыйлықтан қамқор талдықорған арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы да тыс қалмады. Бұл күнді қамқор арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының бүлдіршіндері асыға күтеді, сыйлық алам деп қуанат, әрбірі ерекше назарда болғысы келеді. Сауда сырқаты да осы күнді бей-бейлеп ән салып қарсы алады, өз өнерімен келген қонақтардың көңілінен шығуға тырысады. Мекемемізде 170-тен аса қызметкерлеріміз бар. Соның ішінде педагогтарымыз 26-дан асады. Осындай ізгі іс-шаралар, жаңағы концерт программаларымыз педагогтарымыздың арқасында үнемі өтіп отырады. Мереке күні қамқор арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығына қалалық Нұр Отан партиясы, облыстық прокуратура, жылсый сүт зауыты сынды тағы да басқа мекемелер арнайы келді. Бүлдіршіндерге сыйлықтар үлестірді. Олардың қатарында Жас Отан жастар қанатының еріктілері де бар. Бұндай іс-шараларды бұған дейін де біз кітапханамен бірлесіп болсын, жеке Жас Отан жастар қанаты болсын ұйымдастырып тұрамыз. Осы күнге дейін, бұл күнге дейін бақыт отбасы аясында біз 50 отбасына, осындай кішкентай бүлдіршіндері көп балалы отбасыларына біз жаңа азық-түлік себеттерімен қамтамасыз еттік. Енді бүгін осы жерде тәрбиеленіп жатқан 120 балаға және де бұдан кейінгі баратын Қазақ медициналық орталығының Талдықорған қаласындағы филиалында тәрбиеленіп жатқан күндізгі оңалту орталығында 47 балаға, жалпы 167 балаға тәттілерді табыстағымыз келіп отыр. Аталған мекемеде 100-ден аса бала бар, оның 23-ші атана қамқорынсыз қалған. Бір қуантарлығы 2015 жылдан бері 30 баланы атанасы өз қарауына алған. Бүгінгі балалар мерекесі құтты болсын. Бізге бүгін сыйлық келіп жатыр, қонақтар көп-көп келіп жатыр. Рахмет. Бірінші маусым балалар қорғау күні құтты болсын. Балалар күніне орай Сәкен Сейфуллин атындағы облыстық кітапхана қызметкерлері 10-ға жуық іс-шара ұйымдастырды. Оны кітапхананың әлеуметтік желідегі парақшасынан көруге болады. Мереке аясында мекеме қызметкерлері көпқабатты тұрғын үй аулаларына барып бүлдіршіндерге балмұздақ таратты. Балаларды мерекелерімен құттықтады. Сіздерге рахмет! Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қазақтың құлагер ақыны Ілияс Жансүгіров балалар әдебиетінің дамуына сүбелі үлес қосты. Оның ертегілері, өтірік өлеңдері мен жұмбақтары әлі күнге дейін халық арасында кең таралған. Кей әдебиеттері Мәскеуде сақталыпты. Былтыр ақынның мерейтойына экспедиция барысында жетісулық ілиястанушылар бірқатар әдебиетін сүйіншілеп әкелді. Енді ғалымдар сол шығармаларын анимациялық мультфильм түсіруді көздеп отыр. Мына кітаптар былтыр Мәскеуден әкелінген. Қазір Ілияс Жансүгіров атындағы әдеби музейіне қойылды. Ілиястың Жаңқа, Шәркей, Малта, Одақ, Өтірік өлең жинақтары және тағы басқа шығармалары латын қарпімен жазылған. 1928-34 жылдар аралығында жарыққа шығыпты. Әр туындыда ақын баланың қиялына қанат бітіріп, санасына салмақ салмайтын шеберлікпен жазған дейді ілиястанушылар. Жалпы мұражай елімізде жоқ, 20 шақты балалар әдебиетімен толықты. Былтырғы жылы ақының 125 жылдығы тойланды. Осы той барысында кіші экспедиция, зерттеушілер, ілиястанушылар Мәскеу қаласына барып қайтқан болатын. Сол жерде бір талай осы Қазақстанда жоқ ақының шығармалары мен құжаттары, әсіресе балалар әдебиетіне арналған бір талай кітаптары табылып алып келді. Құда жалтқанда шырылдады торғайым. Ақын бүлдіршіндерді ұлттық құндылықтарымен тәрбиелеу мақсатында халық арасында көп тараған жұмбақтарымен ертегілер құрастырған. Бұл балалардың ойын дамытуға, жылдам шешім қабылдауға үйретеді. Жалпы қазір Ілияс Жансүгіровтің балалар шығармасынан 10-ға жуық мультфильмі бар. Бұл туындылар кішкентай көрермендердің көңілінен шығып жатыр. Нағына Ілияс атамыздың мультфильмін көрдік. Бұл мультфильм өте қызықты, мағыналы болды. Бұл мультфильм балаларды білімге, тәрбиеге шақырады екен. Анимациялар өте сүйкімді, өте әдемі болды.
Жалпы Ильяс Жансүгіровтің балалар әдебиетіне қосқан үлесі ұшаң теңіз. Бұған ақынның балалар шығармасы дәлел. Осы ретте өңіріміздегі Ильяс танушылар болашақта табылған әдебиеттерін пайдаланып, мультфильм шығармақ ниетте. Мадина Берқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Алматы облысы таланттарымен танымал. Мұны халықаралық балаларды қорғау күніне орай ұйымдастырылған «Біз бақытты баламыз» акциясы тағы бір мәрте дәлелдеді. Онлайн жүйеде өткен шараны облысты Қазақстан Халқы Ассамблеясы мен достық үйі қызметкерлері ұйымдастырды. Яғни әлеуметтік желіде жетісулық өрендер отан, бейбітшілік, достық жайлы ән жырларын жариялаған. Шығармашылық байқауға 13 жасқа дейінгі 60-қа тарта бала қатысты. Барлық жеткіншектерге ұйымдастырушылардың тарапынан арнайы алғыс хаттар жіберіледі. Акцияның мақсаты қазақтың белгілі ақын сазгерлерінің шығармашылығына деген қызығушылықты арттыру және балалардың бойындағы талантты ашу. Әлемде балалардан артық байлық жоқ, сондықтан біздің аға буынның міндеті ол ұл-қыздарымыздың бақытты болуын қамтамасыз ету. Оларға әрдайым жүрек жылуымызды арнап, көңіл бөліп, қамқорлық танытуымыз керек. Барлық балаларды мейрамдарымен құттықтаймын. Шартарапқа шолу жасайық. Бүгінде әлемде 6 миллион 300 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 377 мыңнан аса артық адам қайтыс болды. Дәрігерлер 3 миллионға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосқан. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Түркияда тәж вирусына байланысты балалардың далаға шығуына тыйым салынды. Жеткіншектер енді аптасына 2 рет ғана үйіне таяу саябаққа бара алады. Бүгіннен бастап елде балабақшалар қайта іске қосылды. Сондықтан тек бүлдіршіндерге ғана сыртқа шығуға рұқсат. Ал тәртіпке бағынбаған ата-аналар айыппұл арқалайды. Әзірге бұл шектеулер қай уақытқа дейін созылатыны белгісіз. Ақштың Нью-Йорк қаласында коменданттық сағат енгізілді. Бұл шешімді жергілікті билік елде болып жатқан жаппай тәртіпсіздікке байланысты қабылдады. Тұрғындар толқуына полиция қызметкерінің афроамерикалық азаматты өлтіріп алуы себеп. Үкімет шеруді басу үшін тәртіп сақшыларының санын екі есеге арттырмақ. Мемлекет басшысы Дональд Трамп бейбіт түрде басталған шерудің ушығуына жол берілмейтінін, Джордж Флойдтың өліміне қатысты оқиғаға әділдік орнататынын жеткізді. Тәртіпсіздіктерден бейбіт халық зардап шегіп отыр. Ал Өзбекстанда соңғы 100 жылда болмаған аптап ыстық тіркелді. Елде ауа температурасы 40 градустан асып отыр. Соңғы рет мұндай күн райы 1902 жылы болған. Ол кезде сынап бағанасы 39-да 9 градусқа жетіпті. Жергілікті билік тұрғындарға үйде отыруға кеңес берді. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. 31 мамыр саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Осы орайда Алматы облыстық жазушылар одағының филиалында оқырман қауыммен онлайн кездесу өтті. Жүздесу аясында қуғын сүргін жылдары жазылған әр түрлі тақырыптағы өлеңдер оқылды. Сол замандағы зиялы қауым өлеңдерін өмірінен үзіп сыр шертілді. Мағжан Жұмабаев, Ильяс Жансүгіров, Таңжарық Жолдыұлының жыр жолдары айрықша тілге тиек етілді. Оқырмандар тарапынан сан сауал қойылып, ерек пікір білдірілді. Сондай-ақ өз кезегінде кең таралған Сәкен Сейфуллиннің «Тау ішінде» халығын аталып кеткен «Сау тамал» сынды әндері де шырқалды. Шара барысында ақын Жангелді Немеребаев Ильяс Жансүгіровке арнау оқып, тыңдарман көңілін серпілтті. Айта кетейік, облыстық жазушылар одағы филиалы жұмыс істеп жатқанына биыл 2 жыл. Одақтың шаһар бойынша 20-дан астам мүшесі бар. Оның сүргінде жүрген бабаларымыз біздің әдебиет өнерімізде өзінің ізгі жолдарын қалыптастырып кетті. Негізгі түрмеде жазылған, түрмеде сол қуғын сүргіннің ақиқатын айтқан Таңжар Жолдыұлы дегеннің ақынның өлеңдері болды. Бірақ бұл қазір біздің әдебиетке енбей тұр. Сондықтан біз қуғын сүргін дәуірінің әдебиеті мен өнерін өз алдына бір тақырып ретінде ғылыми айналымға түсіруіміз керек. Оқырмандарға мәліметтер беріп, жас ұрпаққа оның енді білмейтін тұстарын, арамызда тарихшылар бар, соларда жауап берді, көптеген сұрақтарға жауап берілді. Сондай жұмыстар атқарылып жатыр енді. Бұл енді қуғын сүргін деген тарихы арыда жатыр ғой. Енді бұның кейбір ескерілмей қалған, аттар аталмай қалған, тарихтың тасасында қалып қалған тұлғаларды да біз болашақ ұрпаққа танытуымыз керек, ақын жазушылар болып.
Құрметті қауым, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20-30-да тікелей эфирде қайта қауышамыз.